Қазақстанда жыл басынан бері адам саудасына қатысты 197 қылмыс тіркелген. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес департаменті басшысының орынбасары Шынар Көшербаева мәлімдеді. Адам саудасына қатысты 17, кәмелетке толмағандарды жезөкшелікке мәжбүрлеуге қатысты 15, адамды заңсыз бас бостандығынан айыру бойынша 4 факт анықталды. Заңгерлердің айтуынша, Қазақстан қылмыстың бұл түріне жол бермеу бағытында айтарлықтай жұмыстар атқарып жатыр. Преступники тоже совершенствуются, да? Адам саудасы түбегейлі тыйылмай тұрған қылмыс. Үш жүзінде жыныстық құлдыққа және мәжбүрлеп жұмысқа салу, нәрестелерді саудалау, адам ағзасын сату, қайыртілеуге мәжбүрлеу сияқты қылмыстарды анықтап жатырмыз. Бұл санатта ұйымдасқан топтар әрекетінің жолын кесіп, зардап шеккендер анықталып, кінәлілер жауапқа тартылады.